Семейде тұңғыш рет балалар арасында Алтай Kids Cup атты жеңіл атлетикадан жарыс өтуде. Қанатқақты жоба облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы мен Алтай Атлетик спорттық клубының қолғауымен жүзеге асуда. Жоба жеңіл атлетикаға бейімі бар балаларды анықтауға бағытталған. Жарыс бұрын жеңіл атлетикамен шұғылданбаған балалардың қатысуымен ерекшеленеді. Олардың қатарында сайыстарда топ жарғандар жоқ. Қатысушылардың барлығы спортқа деген ынталарын көрсетуге тырысқан, жалпы білім беретін мектептердің оқушылары. Жеңіл атлетикадан қалалық жарыс тұңғыш рет өткізіліп отыр. Қанатқақты жоба облысымыздағы Семей, Өскемен, Риддер сынды үш қалада қолға алынған. Біздің ең басты мақсатымыз ол балаларды тек қана осы жарыс өткізіп біздің емес, бізде келешекте көп баланы осы спортқа баулу, шақырту, одан кейін олар ары қарай да өсіп біздің қазақстанымыздың, біздің мемлекетіміздің атымызды шығару. Ұйымдастырушылардың айтуынша, дарынды жеңіл атлетшілерді анықтау үшін төменгі сынып оқушылары арасында жарыс өткізу қажет. Сол себепті турнирге 500-ден астам бала шақырылған. Олар 3 жас ерекшеліктері бойынша швейцарлық жүйемен бақ сынады. Доп лақтырып, ұзындыққа секірді және 60 метрге жүгірді. Бұл жарыста өте күшті болды және оңай. Ең біріншіде біз 60 метрлық жүгіру болды. Онда мен үшінші орын алдым. Сосын біз Метанияға бардық. Онда мен бірінші орын алдым. Ең бірінші біз жаттығамыз. Жаттығулар жасаймыз. Қолға, иыққа, сол аяқтарға. Аталмыш жарыс жыл сайын үш кезеңде, яғни мектеп, аудан және қалалық деңгейде өткізіледі деп жоспарлануда. Ал облыстық турнир сайыстың ақтық сыны ретінде өткізілмек. Спорттық жобаны облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы мен Алтай Атлетик спорттық клубы ұйымдастырған. Соңғысының президенті олимпиада чемпионы Ольга Рыпакова. Сондықтан үздік спортшылардың олимпиада чемпионынан сабақ алуларына мүмкіндіктері бар. Эльмира Жүсінбекқызы, Мерей Жақманов, Семей, телеарнасы.